Бәне сәлем, азаттық түсірген бейілдің ең үздік видеоларын бір шолып шықсақ. Алмен кішігірім статистика, 2021 жылы азаттықтың YouTube-тағы арнасына жазылғандар 1 миллион адамнан асты. Қазір біз 1 200 000 жазылманы бар Қазақстандағы ең ірі арналардың бірінен алыппыз. Ал YouTube-тағы видеоларымызды 2021 жылы көрермендеріміз 120 миллион рет қараған екен. Солардың ішіндегі ең үздік дегендеріне бөрінгілсек. Бір жыл бойы ең көп көрілгені вакцина салдырған соң қаза тапқан адам жайлы видео, оны 3 миллионға жуық адам қарапты. Міне үзіндісі. Вакцина салғаннан кейін жарты сағат медицина қызметкері жанында алып отырмаған, оны оған жағы бақылау жүргізбеген, яғни інісі вакцина алысымен далаға шығып кеткен, үйіне кетіп қалған. Ал екінші орында парламент сайлау күні болған наразылық екен. Оны миллион рет көріпті. Одан да үзіндім не? Саламатсыз ба, Азат радиосы келе жатыр. Неге кетіп барасыздар? Неге кетіп барасыздар? Үшіншісі, Арон Атабекті ақтық сапарға шығарып салған сюжет. Ақын диссидент Арон Атабектің жаназасын оқуға жүздеген адам жиналды. Кейінгі 15 жыл түрмеде отырып, денсаулық әбден құрған ол 2 ай ғана бостандықта болды. Бұл видеоны да 1 миллионға жуық адам көрген екен. Енді Facebook-тағы парақшамызға қарай көрсек, онда жайланған видеоларды 2021 жылы 89 миллион рет қарапты. Солардың ішіндегі ең үздіктерін бір тізіп шығайық. Ең көп көрілгені пенжімде болған оқиға кезіндегі тікелей эфиріміз. Ол 1 300 000 көрілім жасаған екен. Міне. Біз үндемейдік бұған. Балаларымыз постоянно келеді. Біздің өзімізге плевать етеді. Коридорда вообще жүрмейді. Не туалетке жүре алмайды. Туалетке де жүре алмайды балалар. Бұл TikTok деп соған да түсіреді балалар. Ал екінші орында Жамбылдағы қару-жарақ қоймасында болған жарылыс жайлы видео 10 миллион рет қарапты. Міне үзіндісі. Қазір түнде жарылыс болған Жамбылдағы Байзақ ауданындағы әскери бөлімнің маңында тұрмын. Осы жердегі қазіргі ахуалды сіздерге баяндап беруге тырысайын. Үшіншісі, Қытайдағы саяси лагерді көрген қазақтың әңгімесі. Үзіндісін көріп алайық. 20 квадрат мөлшерінде туалет үш ішінде есіктің астында кішкентай 4×4 тесік бар. Туалеттің қағаз сол жерден шығады, ішетін тамағымыз сол жерден кіреді. 4 бұрышында түгел камера қойылған. 48 сағат аңдудамыз. Бұл видеоны да 800 мың адам қараған екен. Бұдан бөлек Instagram мен Telegram-дағы парақшаларымызда да видеолар көптеп көріліп жатыр. Оның бәрін айтып не керек, мақтанудың реті жоқ сияқты. Одан көрі азаттықтың парақшаларына жазылып, келер жылы болатын, жарияланатын видеоларымызды жіберіп алмаңыздар. Келе жатқан жаңа жылдарыңызбен бізбен бірге болыңыздар. Келесі жылы кездескенше.